Biz Abay şarmalarının taldağında onun ölengderine, qara sözlerine toluq toqtalamızda poemalarına kelgende aqsap jatatın tüsümüzdün bar ekeni jasırın emes. Arım ardaqtağayın biz bugünkü bağdarlamada Abay'dın poemalarını taldaymız. Studiyanın bugünkü qonağı Muratbek İmanğazinov. Hoş geldiniz ağa. Abay Құнанбаевтын 175 жылдығы соған байланысты ойымызды, пікірімізді айтсақ деген орталарыңызға келіп отырмыз. Негізінде Абайдың поэмаларына тоқталайын деп едім. Абайдың үш негізгі поэмалары бар. Өзінің қолынан шыққан. Бұл Масғұт, Әзім әңгімесі, содан кейін Ескендір деген. Ал бүгінгі бағдарламада біз қай поэмасына тоқталамыз? Енді Ескендірге тоқталсақ деп отырмыз. Неге десе, Ескендір поэмасы бүкіл әлемге танымал тұлға болғандықтан ол кісі туралы көптеген поэмалар бар, романдар бар, повестер бар. Ал сол жөні келген уақытта Абай бұны поэма есебінде жазады. Не үшін? Ең бірінші кезектегі ол кісінің соған жазуға себепкер сол уақыттағы 19-шы ғасырдағы мына қазақтың жеріндегі патшалық Россияның әміршіл, әкімшіл екпіні өте қатты күшті болған. Соған тосқауыл есебінде аллегориялық тұрда жазылған шығарма десек те болады. Өйткені осы әміршіл, әкімшілге қалай тосқауыл жасаймыз деген уақытында ғұлама, ақын, ғалым өзінің осы поэмасын жазады. Неге олай дейміз? Олай дейтін себебіміз мысалы 8-ші, 9-ші, 10-ші ғасырларда, одан кейін 11-ші, 12-ші ғасырларда атақты шығыс шайырлары, шығыс ғазалдары шығады ғой. Сол уақыттағы кезеңдегі жазылған ақын жазушылардың шығармаларымен Абай өте етене таныс. Мысалы Фзули, Шамси, Шайхали, Фирдауси осы ақындардың поэмалары, шығармалары Абайға үлкен қатты әсерін тигізеді. Ол кісі былай дейді. Менің қазіргі батысым шығыс болып кетті, шығысым батыс болып кетті дейді. Неге? Өйткені сол батыстың жазған туындылары, философиялық ірі трактаттар, сонан кейін ой еңбектер, философиялық толғамдардың барлығы Абайға үлкен әсерін тигізген. Яғни ерте уақытта, ерте кезеңдегі шығыстың дүниесі батысқа әсер етеді дағы, батыстың әдеби шығармасы шығысқа әсер етеді. Сол жөні келген уақытында шығыстың ақындары, шайырлары Ескендірді мадақтайды. Оны үлкен бір биікке көтеріледі. Ескендірдің нама деген кәдімгі жеке цикл болады. Сол жөні келген уақытында осы Ескендірді бұлар үлкен биікке көтеріп жазатын себебі өз уақытында өз кезеңде араб цивилизациясына, араб өркениетіне үлкен бір былайша айтқан уақытта залал тигізген парсы. Ал енді парсының Кир, Дарий деген патшалар болған. Олар осы арабтарды езгісінде ұстайды. Оларды ашса, алақанды жұмса, жұдырында ұстайды. Ал енді соларды кәдімгідей азат еткен адам Ескендір. Александр Македонский. Сондықтан да Александр Македонскийді бұлар біздің кәдімгідей бостандық берушіге, бізге еркіндік әкелуші есебінде қабылдайды. Оны жай қолбасшы есебінде емес, құдай есебінде, божество. Құдай деп санайды, көрдіңіз ба? Яғни сол уақытта, сол кезеңде Ескендірді Зұлқарнайын дейді. Енді Зұлқарнайын деген сөз неге олай дейді? Зұлқарнайын деген сөз екі мүйізді патша деген сөз. Неге екі мүйізді? Өйткені мына арабтарда Амон деген патша болған. Амон қасиетті патшалары. Сонан кейін құдайы, көрдіңіз ба? Сол тұрдан келген уақытында оның басындағы тәжі қос мүйізді. Ал енді осы Ескендір осы араб еліне еркіндік әкелгендіктен, босқан әкелгендіктен оның басына тәж киеді. Екі мүйізді тәж киеді. Сондықтан да оны Зұлқарнайын дейді. Яғни қос мүйізді. Енді сол тұрудан келген уақытында оны мадақтап биікке көтерген уақытында Абай ойланады. Осы әміршіл, әкімшілік жасап отырған адамдардың істеген ісі дұрыс па? Бұрыс па? Деген дейді дағы осы Ескендірді даңққұмар дейді. Қанішер дейді. Ел жұртты кәдімгідей өзінің несіне билігін алады дағы оны қырады, оны өлтіреді. Сол тұрдан келген уақытында осы Ескендір поэмасының жазуына осы нәрсе себепке болса керек.
Енді осы поэманың нақты сюжетіне мән беретін болсаңыз, Филипп әкесі олдадан құмар. Олды бүкіл елді зарықтырып, бүкіл елді кәдімгідей қанға бөгіп басқарушы болған. Ал сол жолды бастау үшін Ескендір 21 жаста. Сонда былай дейді: менің істейтін ерлігімнің бәрін әкемге сақ қояма дейді дағы. Бұл осы шығысқа аттанады. Ал шығыста империя қайсы? Империя бұл Парсы империясы. Осы Парсы империясына қарсы шығады. Оларды жеңу мүмкін емес еді. Мыңдаған әскерлері осы Македонның әскеріне соғысқа шығады. Сол соғысқа шыққан уақытында сол шешуші соғыс Александр Македонскийдің кәдімгідей өзінің уысына келеді. Сондықтан ол жеңімпаз болады. Сол жеңімпаз болған уақытында мына Дарий қашады. Сол қашқан уақытында артынан қуат, артынан қуып түтін түбі соны ұстай алмаймын деген уақытында соны өзінің уәзірлі ұстап береді. Олар сол тірдей алып келеді Александр Македонскийдің алдына. Міне, біз Дарийді алып келдік, сен мен соғысқан адам. Бізге бір еркіндік бересің ба, бізге жақсылық жасайсың ба деген уақытында Александр Македонский былай дейді: сендер өздеріңнің мына патшаларыңа сатқын жасадыңдар, опасыз жасадыңдар, сендердің пейілдерің, мінездерің жаман екен, сондықтан дағы сендердің осы жасап отырған істеріңе лағынет айтамын, дейді дағы сатқындық жасаған үшін осы уәзірлеріне қырып салады. Онда былай дейді: сен алғашында сатқын жасады екенсің, келесі тағы сатқын жасайсың, дейді. Сондықтан оған ұнамайды, көрдіңіз ба? Сенбейді. Сенбейді. Ал енді бұлар осы мына сақ елі, скифия дейміз ғой, сол скифияның мына шөл даласына кезігеді. Шөл даласына кезіккен уақытында бұлардың азық түліктері бітеді, сулары бітеді. Енді не істемек керек? Әскерлер қырыла бастайды, қанадай қырылады. Сонда сөйтіп отырған уақытында сол Аристотель қасында болады. Сабыр сақтау керек, ақылдыққа бару керек, дейді. Ал Александр Македонский мына Аристотельді ерекше қадір тұтады, үлкен ұстазы есебінде, көрдіңіз ба? Ал енді сөйтіп отырған уақытында Құдайдың берген бір ілтипаты шығар, аяқ астынан ау алыстан бір ағып атқан бұлақты көреді. Ал сол бұлаққа жылжиды, сол бұл жаққа бұлаққа жылжып барған уақытында сол әп-тап таза мөп мөлдір сап салқын суға кезігеді, көріңіз ба? Әскерлері барып суын ішеді, малдары кәдімгі шөлін басады. Сөйтіп отырған уақытта есін жиып отырған уақытында Александр Македонский Аристотельге айтады: мына көріңізші, судың дәмдісі қандай, мынау ерекше су ғой, осы сумен біз өрлейік, осы судың әйтеуір басында ма, оның көзінде ма бір халық тұру керек, сол халық кездесейік, осы суды осыны дәмді қылып жаратқан, жасаған, деп. Сөйтіп отырған уақытында бұл кісілердің осы судың бойымен өрлеп баратқан уақытында үлкен бір қамалы кездеседі. Ал сол қамалға қараса ерекше дәу қамал екен, дейді. Ал сол қамалдың қақпасына барады дағы, соғады, тарсылдатып тұрып соғады. Содан кейін ажан дауыс шығады: бұл кім еді, дейді. Ал сол уақытта Александр Македонский айтады: бұл келіп отырған жарты әлемді билеген Александр Македонский мен боламын, дейді. Зұлқарнай Александр Македонды ескерді, дейміз ғой, мен боламын, дейді. Сөйтіп отырған уақытында бұл жерге кіруге болмайды, дейді. Не себеп деген уақытында бұл Құдайдың кіретін есігі, дейді. Сөйткен уақытында мен Құдайдың жартысымын, Құдайдың көлеңкесімін деген уақытында жоқ, дегенмен кіруге болмайды, дейді. Содан кірмейтін біледі дағы. Сөйтіп отырғанда былай дейді: онда олай болатын болса, мен еліме жұртыма барған уақытында сендердің бір естелік алайын, ескерткіш қылайын, маған бір естелік беріңдер, ескерткіш беріңдер деген уақытында жарайды, дейді дағы, ар жағынан бір шүберекке оралған бір нәрсе зат қақпадан келіп түседі. Ал сол қақпадан түскен ана шүберекті ашса, оның ішінде адамның басы. Сонда ретте бұл қалай, мен мазақтап отырғаны ма, қураған сүйекті басын берген несі, бұнысы қалай түсінуге болады, дейді. Сөйтіп отырғанда Александр Македонский былай дейді: сабыр сақта, әміршім, бұны алдағы мынау безбен бар ғой өлшейтін, соған сал, бір жағына сал, сол басты, дейді. Сол жағына қураған сүйекті салады дағы, екінші жағына қару жарақ, байлық, алтын күмістің бәрін салады, бірақ сол басты баса алмайды. Бұл бір
таң қажайып жағды. Бұл қалай болды деген уақытында, сөйтіп отырған уақытында Александр Македонский деді. Көрдің бе? Бізді Құдай сынап отыр. Не істемек керек деген уақытында Аристотельдағы жерде топырақ бар ғой. Сол топырақты Аллаттағы сона бас бар ғой. Қорағанбыз. Қоран бастың сүйегіне кәдімгі аяғына шаш жібереді. Шаш жіберген уақытта әлгі безбендің бір жағы көтеріледі. Сонда жерде Зұлқарнайын Ескендір таң қалды. Бұл қалай болғаны? Менің бүкіл дүнием, бүкіл байлығымды кішкентай басқана басып отыр деген уақытында сонда Аристотель былай деп айтады екен. Көрдің бе? Сен қаншама жерді басып өттің. Қаншама елді, қаншама жұртты қанға бөктіріп, байлыққа, дәулетке кенелдің. Ал сені бұның жасап отырғаны дұрыс емес. Әділетсіздік. Адам қай уақытта тұрады? Адам өнділік болды. Өнділік болған уақытында көрге түседі. Көрге түскен уақытында көзін топырақ басады. Топырақ басқанда сол кезде ол тояды деген екен дейді. Сонда қарап отыратын болсаңыз, осы Аристотельдің әңгімесі Ескендірге үлкен әсерін тигізсе керек. Ол тек қана қолбасшы ғана емес қой, ол ақылды. Өйткені Аристотельден алған тәлімі, ақылы, болмыс бітімі оның бойында жақсы нәрсені жұқтырады. Сол жөнде келген уақытта ойланады да, қой, мен елімен жұртыма қайтайын дейді. Ал енді тарихи дерекке мән беретін болсаңыз, мысалы, Александр Македонский өзінің қайтар жолында Үндістанға барады. Үндістанда үлкен қиян кескі соғыс болады. Ол жерде жаралы болады. Өзінің Букефала деген аты жаралы болады, көріңіз ба? Содан кейін ары қарай Вавилонға барады да, сол Вавилон жерінде, сол жерде жас кезінде, жас уақытында қайтыс болады екен, көріңіз ба? Сол тұрдан келген уақытында әрбір оқырман, әрбір сауатты, ажаны көкірегі бар оқырман соны оқыған уақытында ойланады. Адамға керегі қарапайым тірлік, қарапайым тіршілік. Ал егер шектен асып байлыққа, нәпс құмарлыққа еретін болатын болсаң, сенің басыңа үлкен зауал келеді. Сондықтан да байқа, сақ болыңдар деген ойды осы Абай Құнанбаев өзінің поэмасында тәптіштеп тұрып, жеткізгісі келді, иә, халыққа, оқырманға, иә. Енді біз енді қазір Абайды көп шығармасы зерттеліп жатыр, талқыланып жатыр, иә. Жаңағы поэмаларда сіз өзіңіз айтып отырсыз, үш поэмасы бар деп. Одан бөлек қазір жарқа шықпай жатқан тұстар бар ма Абайдың? Абай шығармаларында? Өз басында осы Абайды түгесіп, бәрін қарастырған адам Мұхтар Әуезов айтады екен. Маған бір кездесуде шәкірттерін сұрақ қойды дейді. Осы Абайды өмір бойы зерттеп келе жатсыз. Абай зерттеніп болды ма деген уақытта ол кісі былай деп айтқан екен. Фу, пәлі, Абай деген мұхит емес пе? Мен Абайдан шөмішпен ғана алған дүние ғой деп айтады дейді. Сол жөні келген уақытында Абайдың көп дүниесі бар қарастырмаған. Қаншама зерттеушілер, қаншама ғалымдар соны қарастырып жатыр. Дегенмен Абайды толық қанды қарастырып толыққанды оған базын берте біз айта алмаймыз. Сол жөні келген уақытында Абайдың қара сөздері бар. Қара сөздері толыққанды қарастырылған жоқ. Оның бірдегілі қара сөзін айтамыз. Ол былай деп ойлаған, былай деген қағида береді деп. Бірақ оның ең бірінші кезектегі толыққанды қарастырылған жоқ. Демек Абай шығармалары уақыт өткен сайын өзектілігін одан ары арттыра береді. Дұрыс айтасыз. Осы жайт, осы өте дұрыс. Рахмет аға, бүгін біздің студиямызға келіп Абай туралы ой бөліскеніңізге. Сіздің сөзіңізден түйгеніміз, биыл енді Абайдың 175 жылдығын атап өтіп жатырмыз ғой. Демек Абай шығармалары бұл жылмен ғана тоқтап қалмай, әрі қарай жалғаса береді. Оны зерттеу, оны жаңағы талдау, халыққа көрсету, шығару, иә. Толық қосылып сізге. Рахмет аға, бүгін студиямызға келіп ой бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Аман жүріңіз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік.